Құрметті достар, сіздерді жаңа жылмен шын жүректен құттықтаймын. Жаңа жылда жағымды жаңалықтар мен телегей табыс мол болсын. Әрбір игі істер мен жаңа бастамаларыңызға сәттілік серік болып, отбасыңызға баянды бақыт пен бақ береке келсін деп тілеймін. Жаңа жыл мерекелі, берекелі болып, мерейіңіз үстем, беделіңіз биік, абыройыңыз асқақ болуына тілектеспін. Ескі жылдың қайғы мұңын, өкпе наздың барлығын артқа тастап, кіріп келе жатқан жаңа жылды көтеріңкі көңіл күймен, таза тың ойлармен қарсы алу керек. Әрбір кірген жаңа жылдың өзінің дайындап отырған қуанышы, бақыты, сыйы болады. Достар, бізде өкпе назымызды, өкініш мұңымызды, қиындық сезінген сәттерімізді бір сәт естен шығарып, ескі жылға қалдырып, жаңа жыл табалдырығын махаббатпен, мейіріммен аттайық. Бізді алда тек қана қуаныш пен бақыт күтіп тұр деп сенейік. Жаңа жылда үйлеріңіз нұрға, құшақтарыңыз гүлге толсын. Келді міне жаңа жыл ортамызға, құт береке әкелсін баршаңызға. Аңсаған арманыңыз орындалып, өміріңіз бақытпен толсын нұрға.